Менің есімім Аяжан. Бірақ менің балалық шағым аяқталмай жатып жаншылып қалған. Әкем бізді тастап кеткенде мен небәрі 7 жаста едім. Анам жылап жүріп түнде еден жуып, күндіз нан сатты. Біз ешкімге жалынған емеспіз, тек өмірден әділет іздегенбіз. Бір күні үйге алыстағы туысымыз Нұрсұлтан аға келді. Анам оны ағаңның баласы, өз бауырың деп таныстырды. Қаладан жұмыстан қысқарып ауылға уақытша келіптіміз. Көзіндегі от, күлгені жылы көрінген. Алғашында мен оған сендім. Аяжан деп еркелететін. Тіпті анамның еркелеткенінен де тәтті естілетін. Бірақ неге екенін білмеймін, бір күні жаныма тым жақын келіп шашымнан сипағанда жүрегім біртүрлі соқты. Бөтен, соғық, түсіне алмай, жай ғана жылы сөз екенін өзімде түсіндім. Сол түн ешқашан ұмытылмайды. Анам түнгі жұмысқа кетті. Үйде мен, інім және Нұрсұлтан ғана қалдық. Інім ұйықтап жатқан. Мен бөлмеме кіріп, жарықты өшіріп көрпеге орандым. Түнгі үнсіздік жабысып тұрғандай еді. Сосын есік жай ғана сықырлап ашылды. Аяжан деген сыбырды естідім. Үнім шықпады. Өзімді естімегендей кейіп таныттым. Бірақ сол сәтте жүрегім қатты соғып, терім мұздап кетті. Ол ішке кірді. Мен қозғала алмай жаттым. Көзімді жұмып қорқынышпен тығылып жаттым. Бірақ ол үндемей жаныма келіп отырды. Көрпені түріп, аяқ жағымнан ұстап, ақырын аяғымды тартып қозғалтты. Мен тұрып кеткім келді, бірақ денем мені тыңдамай қалды. Тек іштей, кетші өтініш, ештеңе істеме деп, іштей айқайлап жаттым. Бірақ сол түн менің үнсіз жан айқайыммен ғана өтті. Ол маған ешкімге айтпа деді. Мен тек басымды изедім. Тек сол сәтте тірі қалғым келген шығар. Сол түні мен бала болудан қалдым. Тек жастыққа жас тамып жатты. Есікті іштен кілттеп жатып қалдым. Таң атса да жанымдағы түн кетпеді. Сол түннен кейін мен өзгере бастадым. Бұрынғы сыныптастарыммен шулы, көңілді жүрген мен енді үнсіз, қиялға батып кеткен бір қызға айналдым. Сабақта мұғалім тақтаға шығарса, қолым дірілдеп, даусым шықпай қалатын. Көзім үнемі жерге қарап тұратын болды. Анам ештеңе байқамады. Қайдан байқасын? Таңғы 6-да шығып, түнгі 12-де келеді. Үстінде иіс сіңіп кеткен ескі форма. Жанарында шаршау мен үмітсіздік. Ол маған емес, тек тіршілікке қарап жүрді. Ал Нұрсұлтан аға болса, баяғысынша күлімдеп жүр. Жанымызда жүргенде ештеңе болмағандай сөйлейді. Бауырларыммен ойнап, анама жәрдемдескен болып өз орнын тапқандай. Тек менің көзіме тік қарағанда ішім шым ете түсті. Ол адам емес сияқты. Кейде қасымнан өтіп бара жатып, арқамнан сипап өтеді. Ішімді уқалағандай болады. Мен дір етіп шошып қаша жөтелемін. Ой, кішкентай кезіңнен сондай тыжыранып тұрасың ғой деп күлетін. Бірақ мен ол күлкінің астарында не жатқанын білемін. Бірде мектептен келсем, інім ауырып қалыпты. Анам дәрі алуға кеткен екен. Үйде екеуміз ғана қалдық. Мен бірден бөлмеме кіріп, іштен кілттеп алдым. Сырттан ақырын даусы естілді. Аяжан, кілттеме, сенбейтіндей не істеп қойыппын саған. Мен үнсізбін, кеудемдегі тыныс қысыла берді. Ол үнін бәсеңдетіп: кішкентай кезінде мен сені иіскеп ұйықтататын едім ғой. Сен маған үнемі аға кетпеуші дедің. Есіңде жоқ па? Деді жай ғана. Жүрегім соғып кетті. Мен ешқашан ондай сөз айтқан емеспін. Сол сәтте түсінгенім, ол менің санамды өзіне көндіру үшін өткенге өтірік қоспақ. Бұрынғы естелікті өзгертіп, өзін жақсы адам ретінде көрсетуге тырысып жүр екен. Бірақ мен енді бұрынғы Аяжан емеспін. Жанымда айқай тұр. Тек дауыстап айтуға батылым жетпей тұр еді. Сол көктем менің өмірімдегі ең ұзақ мезгіл болды. Уақыт тоқтап қалғандай. Таңда атады, күнде батады. Бірақ менің ішімнен кетпейтін бір түн бар еді. Ол түн әр сайын қайта тіріліп жаныма оралатын. Кейде мен терезеге қарасам, осы үйдің қабырғасы сөйлей алса ғой деп ойлайтымын. Өйткені мен үндемеймін. Мен жылай алмаймын. Мен тіпті айқайлай алмаймын. Үнсіздік менің қорғаным болып қалған. Бірақ сол үнсіздік бір күні мені жұтып жібереме деп қорқамын. Анам бұрынғыдай мендегі өзгерісті көрмейді. Қалжырап келгенде тек сабағын қалай деп сұрайды. Мен жақсы деймін. Солар күндер ауыса берді.
Ал Нұрсұлтан аға бұрынғыдан да батылырақ. Анам үйде болмаса, менің соңымнан бөлмеге келіп есік қағады. Тек сөйлесеміз, сен сағындым дейді. Мен үндемеймін, тар бөлменің бұрышында тығылып тістеніп жаттым. Ол кетпей біраз тұрып, сосын күліп шығады. Бір күні мен ұйықтап қалған екенмін. Түн ортасында оянсам, біреу көрпемді көтеріп тұр. Денем қозғалып жатқан жоқ, даусым шықпайды, көзім жасаурап кетті. Сол сәтте есік алдынан інім жылап жіберіп, анамның даусы естілді. Нұрсұлтан шошып артына бұрылып шығып кетті. Ол түн мені құтқарды, бірақ мен үнсіздігіме қайта кіріп кеттім. Ертең сабақта бір мұғалім мені тақтаға шығарғанда сандарды шатастырып жылап жібердім. Сол сәтте мұғалім емес, кітапханашы апай маған келіп, «Аяжан, бәрі дұрыс па?» деді ақырын. Мен басымды изедім, бірақ жанарымдағы көз жасым оған бәрін айтып тұрғандай еді. Күйде күн шыққанмен түн кетпейді екен. Анам бірде маған қарап тұрып, «Сен бұрын сондай күлімдейтін едің ғой жаным, қазір неге сөйлемейсің?» дейді. «Қыздардың ішінде ең тұйығы болып кеттің ғой» деді. Мен жауап бермедім. Тек оның шаршаған жанарына қарап тұрып, «Анашым, сен мені ешқашан көрмегенсің ғой» деп іштей сыбырладым. Сол түні мен есікті кілттеп үстіне үстел сүйеп қойдым. Бірақ қорқыныш кілтпен кетпейді екен. Ол ішіңе кіреді, сөйтіп өзіңмен бірге тұрады екен. Жаныңда, төсегіңде, ойыңда. Нұрсұлтанның әрекеттерін барған сайын ашық айналды. Ол мені бұрынғыдай жасырын түрткілемейді. Жаныма келіп, арқамнан сипап, «Сен қашан есейіп кеткенсің?» деп астарлап сөйлейді. Ол тіпті менің ішкі дүниемнің қирап жатқанын ләззат көреді ғой деймін. Өйткені мен қорқып тұрғаным оған билік бергендей, жай ғана тоқта дей алмайтын халге жүргенімді білді. Бірде мен оқудан кешігіп келдім. Үйде ешкім жоқ. Кіре бере жүрегім аузыма тығылды. Себебі еден жуып жатқан адам ол. Мен шошып тоқтап қалдым. Ол артына бұрылып, сол баяғы күлкісін тағы көрсетті. «Келдің бе? Сенің бөлмеңді жуып қойдым, таза ұйықтаған жақсы ғой» деді. Мен үндемедім. Сол сәтте сәлден кейін анам да келді. Жүрегім орнына түскендей болды. Бірақ мен түнге дейін санауды әдетке айналдырып. Таң атқанша неше сағат, анаң жұмыстан қайтқанша неше минут. Менің уақытым енді күнмен емес, қорқынышпен өлшенетін болды. Бір күні кітабымды үйде ұмытып, мектепке бос келіппін. Кітапханашы апай шақырып алды. «Аяжан, не болды? Қолың дірілдеп тұр ғой. Көзіңде ұйқы жоқ» деді. Мен тағы үнсіз қалдым, бірақ ол қоймай, ақырын қолымды ұстап тұрып, «Кейбір оқушылар үнсіз болады, бірақ ол үнсіздіктің артында көп нәрсе жатуы мүмкін» деді. Сол сәтте мен жылағым келді, бірақ көз жасым шықпады. Тек қолымды тартып алып, кітапты алып сытылып кеттім. Кітапхана менің тығылатын жалғыз орным еді. Мұндағы үнсіздік үйдегі түннен емес, тыныштықтан тұратын. Бір күні Мәдина апай менен сұрады, «Аяжан, үйіңде өзіңді жайлы сезінесің бе?» деп. Мен ойланып тұрып, ақырын басымды шайқадым. «Сенің көзіңдегі қорқынышты көріп тұрмын, бірақ мен ешқайда кетпеймін. Қашан дайын болсаң тыңдаймын» деді. Сол күн басқа күндерге ұқсамады. Анам таңертең қатты шаршап оянды. Жұмыстан шығарып жібере ме деп уайымдап отыр. Мен оның жанындағы әлсіз күйді көріп тұрып, ештеңе айта алмадым. Айтсам, ол бәрін жоғалтады ма деп қорықтым. Ал Нұрсұлтан аға, бүгін ол мені, «Сен маған ешқашан қарсы келмейтінсің, неге өзгеріп кеткенсің?» деп сыбырлады. Мен үндемедім, бірақ іштей, «Өзгеріп жатырмын, өзгеруге мәжбүр болдым» дедім. Сабақтан кейін кітапханаға бардым. Мәдина апай мені күтіп отыр екен. «Аяжан, жай ғана отыршы, бүгін саған ешқандай кітап бермеймін, тек тыңдаймын» деді. Мен алғашында үндемей отырдым. Қолым дірілдеп, көзім жерден көтеріле алмады. Сосын жай ғана сыбырладым. «Мені үйдегі бір адам түнде бөлмеге келеді» дедім. Сол сәтте сөздерімнің аяқталмай тұрған ол түсінді. Қолымнан ақырын ұстап, «Аяжан, сен батырсың, үндемей жүргенің қорқақтық емес, аман қалудың амалы болсын. Енді мен сенің жаныңдамын, енді жалғыз емессің» деді. Менің көзіме жас келді. Ол артық сұрамады, бірақ ол мені мектеп психологына апарды. Психологпен сөйлесу оңай болмады, бірақ әр сөзімнен кейін ішім жеңілдеп жатқандай болды. Сол күні мен алғаш рет үйге қорықпай бардым. Мәдина апай мен психологтың қолдауынан кейін мен ақырын өз даусымды тауып келе жаттым. Мектеп директоры, құқық қорғау бөлімі бәрі іске араласты.
Bir kеште анам үйге шаршап келіп төрге отыра бергенде мен жүрегімді қолыма алып айттым: "Анашым, мен саған бір шындықты айтуым керек, өте ауыр. Бірақ мен үнсіз қалсам тағы да бір күн мені жоқ қылуы мүмкін." Анам таңырқап қарды. Менің көзімде жас, даусым дірілдеп тұр. Нұрсұлтан аға, ол менің бөлмеме түнде кіреді. Ұзақ уақыттан бері маған тиіп жүр дедім. Анам да сенер-сенбесін білмей: "Қой, Аяжан, ондай сөз айтпа, ол сенің ағаң" деді. Мен үнсіз отырдым. Тек тыныштықта анамның кеудесі көтеріліп түсіп, көзінен еріксіз жас шақты. Бір сәтте менің қасыма келіп тізерлеп отырды. "Сен неге үндемедің?" деді жылап. Мен жай ғана: "Сен тым шаршағансың" дедім. "Естімейтіндей көріндің" дедім. Нұрсұлтан сол күні үйге қайта оралмады. Ол ұсталды. Тергеу басталды. Мен бәрін айтуға мәжбүр болдым. Сотта менің даусым дірілдеді, бірақ ішімде бірінші рет жеңілдік болды. Себебі мен енді үнсіз емеспін. Анам маған қарады, көзіме тура қарап тұрып: "Сен менің батыр қызымсың" деді. Мен де алғаш рет өзімді әлсіз емес, мықты сезіндім. Кейін мен көп уақыт психологтармен жұмыс жасадым. Өмірді қайта үйрендім. Қағаз бетіне ойымды түсіре бастадым. Өз күнімді өзіме жазып отырдым. Бірнеше жылдан соң мен өзімнің хикаямды кітапқа айналдырдым. Кітаптың атауы "Үнсіздік ішіндегі айқай". Бұл тек менің ғана емес, үнсіз жүріп жылаған мыңдаған қыздың айқайы еді. Бұл оқиға қыздардың үнін естімейтін қоғамға ой салады. Аналарға ескерту: кейде "өзім шаршадым" деу баланың жанын жалғыз қалдыру. Ал қыздарға: "Сен кінәлі емессің, үнсіздік қорқақтық емес, бірақ үндемей жүре беруге болмайды" дегім келді. Құрметті оқырман, өмірден алынған шынайы оқиғаларды тыңдағыңыз келсе, менің арнама тіркеліп, лайк, комментарий жазып қолдап кетіңіздер. Келесі кездескенше.